Assalamu alaikum, mereke құтты болсын. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда Азамат Абылқайыр. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен газ және энергетика мәселелері жөнінде шұғыл кеңес өтті. Жиын барысында елдің энергетикалық жүйесінің қазіргі жағдайы қарастырылды. Сонымен қатар қысқы жылыту маусымына қатысты мәселелерге айрықша көңіл бөлінді. Кеңес қорытындысы бойынша президент еліміздің энергетика жүйесінің үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз етуге, сондай-ақ жаңа қуат өндіруші көздерді дамытуға бағытталған кешенді шаралар әзірлеуді тапсырды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның жаңартылған әскери доктринасын бекітті. Құжатты Қорғаныс министрлігі басқа күш құрылымдарымен және мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп әзірледі деп хабарлайды ведомствоның баспасөз қызметі. Құжатқа әскери саяси және әскери стратегиялық салалардағы қызметтің жаңа бағыттары кірді. Қарулы күштердің жауынгерлік әлеуетін арттыру үшін енді арнайы операциялар күштерін дамыту және олардың басқа мемлекеттік органдардың арнайы қызметімен өзара іс-қимылын кеңейту көзделіп отыр. Сонымен қатар жаңа қатерлерге төтеп беру үшін мемлекетіміздің әскери әлеуеті артады. Әскери доктринаға өзгерістер енгізу туралы жарлық заңды күшіне енді. Республика күніне орай ел өңірлерінде әлеуметтік және өнеркәсіптік нысандар іске қосылады. Соның арқасында 10-нан астам білім, 6 зауыт фабрика, 20-ға жуық денсаулық мәдениет, спорт нысандары ел игілігіне беріледі. Сондай-ақ мереке қарсаңында 300-ге тарта отбасы баспаналы болды. Бір ғана Түркістан облысында 6 мектеп ашылады. Соның арқасында аймақтың 5 ауылында жалпы сыйымдылығы 3500 балаға арналған білім ошақтары пайдалануға беріледі. Сонымен қатар тәулігіне 100 мың кірпіш шығаратын жаңа зауыт іске қосылады. Солтүстік Қазақстан облысында қағаз өнімдерінің кәсіпорны, құс етін өндіретін фабрика, тауарлы сүт фермасы ашылмақ. Ал Маңғыстау облысында шыны пластик бұйымдары желім өндіретін зауыт іске қосылады. Қостанай облысында табиғи өрттен зардап шеккендерге арналған 91 тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Бұдан бөлек облыстарда бірқатар әкімшілік өндірістік тұрғын үй, медицина, ауыл шаруашылық, спорт және мәдени ойын-сауық нысаны ашылады деп жоспарланып отыр. Республика күнінің мерекенің тағы бір ерекшелігі таза табиғат атауымен жаппай экологиялық науқан өткізу дәстүрге айналдыру. Бұл өскелең ұрпақтың қоршаған ортаға ұқыпты қарап экологиялық тәрбиеге ықпал ету. Сонымен бірге мерекелік бүкіл халықтың атмосферасын қалыптастыру және халықтың барлық нысан топтарын қатыстыру мақсатында орталық алаңдарда, саябақтарда, скверлерде жаппай серуендер ұйымдастырылады. Жаһаннан бірер ақпар. Берлинде Республика күні және Қазақстан мен Германия арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдығы қатар атап өтілді. Салтанатты жиынға саясаткерлер, кәсіпкерлер, инвесторлар мен диаспора өкілдері қатысты. Елші Нұрлан Онжанов қос мемлекеттің өзара байланысы қарқынды дамып келе жатқанын айтты. Биыл 7 айдың ішінде екі жақты тауар айналымы 73%-ке өсіп 5 миллиард евроны еңсерді. Германия сыртқы істер министрлігінің өкілі Ясы Мютенберг қазақстандықтарды ұлттық мерекемен құттықтап, Қазақстан сенімді серіктес әрі өңірдегі тұрақтылықтың үлгісі деді. Кеш мерекелік концертке ұласты. Германия мен Қазақстан арасындағы екі жақты қарым-қатынастар қарқынды дамып келеді. Қазақстан маңызды экономикалық серіктесіміз. Елдеріңізге инвестиция салуға ниетті бизнесмендердің саны артып келеді. Байланыстың әлеуеті зор. Концерт керемет өтті. Ержанның орындауындағы ән ұнады. Қобышы мен сыбызғышының дуэті жақсы шыққан. Барша қазақстандықты мерекемен құттықтаймын. Бейбіт өмір мен бақ береке тілеймін. Республика күні мен елдеріміздің арасында дипломатиялық қарым-қатынастың орнатылуының 30 жылдығын арналған шараға қатысқаныма қуаныштымын. Қазақстан бейбіт бастамаларымен әлемге танымал. Қазіргі кезде олардың маңызы зор. Ұлттық мереке алыс жақын шетелдерде атап өтіліп жатыр. Ел тарихындағы айшықты күн Берлиннен бөлек Ыстамбұлда да ерекше тойланды. Тілшіміз тарқатсын. Ұлттық мерекені ыстамбұлдықтар алғаш болып ерекше форматта атап өтті. Қазақстанның бас консулдығы ұйымдастырған шара Босфор бұғазының қақ ортасында ірі кемеде өтті. Оған Түркияда оқып жатқан қазақстандық жастар қатысты. Валиде Султанатты кемеде қос елдің мемлекеттік әнұрандары шырқалып, ұлттық әндер орындалды. Ә,
İstanbul'dun bas konsulu Әлім Байел Арнаулы күнге әбден дайындалыпты. Ел тарихындағы маңызды күнді жастар жадында көпке дейін қалуы мақсат етіпті. Биыл біз алғашқы рет республика күнін Азия мен Еуропаның ортасында Босфор бұғазында атап өтіп жатырмыз. Азаматтарымызбен, студенттерімізбен бірге атап өтіп жатырмыз. Түркия біздің стратегиялық әріптесіміз. Біздің республика күніміз 25 қазан болса, бұл елдің республика күні 29 қазан. Бұл да өзіндік символдық мәнге ие. Түрік елінің қазақ бауырларына деген ықыласы ерекше. Стамбулдың нышандарының бірі Фатих Султан Мехмет көпірі Қазақстан туының түсімен жарықтандырылды. Республика күні бірінші рет тойланып жатыр ғой. Неге Қазақстанда ғана тойлансын, шетелде де тойлансын деген ниетпен осы Стамбулда да тойлау шешімі қабылдаған болатын және көріп тұрғандарыңыздай бүгін тойлап жатырмыз. Барлығы керемет. Мен үшін әрине өте керемет, жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бірлік қазақ жастары ұйымы мен консулдықтың ұйымдастырған өте осындай көркем Стамбул қаласында паромда үлкен жиын біз үшін әрине өте керемет. Өте керемет өтіп жатыр ұйымдастыруда. 25 қазан республика күніне арналған шаралар легі мұнымен шектелмейді. Анкарада қабылдау кеші өтіп, Памуккале-де ғылыми конференция ұйымдастырылмақ. Дәурен Ақашұлы, Меруерт Қанағат, Түркия, Хабар 24. Бүгін республика күніне орай Хабар арнасы мерекелік телекөпір өткізді. Телеарна ұжымы Мегаполистер бірлігі жобасын 4 сағат бойы көрсетті. Қазақстандағы ең ірі үш қала Астана, Алматы мен Шымкенттегі негізгі мерекелік шаралар тікелей эфирде көрерменге жол тартты. Мұндай мега жоба телеарна тарихында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Ұлытаудағы құрылтайда мемлекет басшысы 25 қазан республика күніне ұлттық мереке мәртебесін беру туралы бастама айтты. 1990 жылдың 25 қазанында егемендік туралы декларация қабылданды. Бұл еліміздің тәуелсіздік жолындағы тұңғыш қадамы ретінде аса маңызды күн. Мегаполистер бірлігі жобасы осы күнді жоғары деңгейде атап өтіп, ерекше мән беру үшін арнайы ұйымдастырылды. Жоба мақсаты республика күнін насихаттау, ұлттық мереке ретінде жанданған атаулы датаға қоғамның қызығушылығын арттыру. Егемендік декларациясы арқылы еліміз еңселі егемендікке, тұғырлы тәуелсіздікке, арайлы азаттыққа қадам басты. Және ол біздің осы егемендігіміздің ең алғашқы тұғырнамасы құжаты болды. Сондықтан бұны әрбір азамат құрметтеуі тиіс, сезінуі тиіс мерекені. Сондықтан Хабар арнасының тікелей эфирдегі телі көпірі біздің ел азаматтарына мерекелік көңіл күй сыйлайды деп үміттенеміз. Еліміздің ірі мегаполистері Астана, Алматы және Шымкент қалаларындағы халық көп жиналатын орталықтарда құрылған концерттік алаңдардан телекөрсетілім ұйымдастырылды. Мерекелік бағдарламаға түрлі жанрда өнер көрсететін әртістер, вокалдық және би ұжымдары, қазақстандық эстрада жұлдыздары қатысты. Отансүйгіштік елге деген құрмет идеясы төңірегінде еліміздің мыңдаған азаматы бірікті. Үш шаһарда қатар өткен думан кезінде елімізге танымал 150-ден астам әнші өнер көрсетті. Ал осының барлығы 4 сағат бойы Хабар телеарнасы арқылы трансляцияланды. Мақсаты осы мерекелік көңіл-күй сыйлау, қайтадан республика күнін жаңғырту, халықтың жадына оралту, бұл мерекені есіне салу. Өйткені бұл мерекені мемлекет басшысы еліміздің ұлттық негізгі мерекесі деп жариялады. Сол себепті бұл мерекенің басқа мерекелерден біздегі ең басында тұрған мереке деп санауымыз керек. Көп көздеріңіз қараңыздаршы. Бір жағынан Алматы қаласында концерт болып жатыр. Бір жағында Шымкент қаласында, ал мына Астанада осы қан шатырда бұл үш бірдей үлкен мегаполистің басын қосып үлкен жобаны қолға алып отырмыз. Бұл бірінші рет болып отыр. Тележоба барысында сарапшылар мен мәдениет қайраткерлері эксклюзивті сұхбат берді. Басты миссия ел ішінде халықпен бірге ұлттық мерекені ұлықтау, республика күніне орай тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлау. Республика күнін тойлау үшін сонау Шиелі ауданынан осы Астанаға келіп жатырмыз. Мына Астананың барлық жерлерінде тойланып жатыр екен. Көңіл күй жақсы. Барлықтарыңызды республика күнімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Еліміз көркейе берсін. Мен Астанаға қыдырып келдім. Мереке құтты болсын. Қазақ елінің тұғыры биіктей берсін.
Ұлттық мереке аясында еліміздің барлық өңірінде 100-ден аса іс-шара өтеді. Олар қазан айының соңына дейін жалғасады. Атап айтқанда концерттік бағдарламалар, театр қойылымдары, көрме, конференциялар мен аламан бәйге ұйымдастырылады. Ал ертең 25-ші қазан күні бір қатар қалада мерекелік отшашу болады. Руслан Бақытбекұлы, Рухани Асқар, Жәния Қарашолақова, Хабар 24, Астана. Бүгін президентке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық штаб мүшелері, халықтық коалицияның белсенділері еліміздің барлық өңірінде сайлаушылармен экспромт кездесулер өткізді. 7,500-нан астам белсенді үгіт-насихат материалдарын таратып, қала тұрғындарының сұрақтарына жауап берді. Жақын арада есіктен есікке акциясын өткізу жоспарланып отыр. Оның аясында республикалық қоғамдық штаб мүшелері үй-үйді аралайды. Бүгін көріп отырсыздар, сауда орталықтарында біздің кандидатымыздың ұсынып отырған негізгі бағдарламалары, негізгі бағыттары бойынша үгіт-насихат құралдарын азаматтарға түсіндіріп, оны жеткізудеміз. Осы күндері 7,500-нан астам еріктілер аймақтарда дәл осындай форматтағы кездесулерді ұйымдастырып, жаңағы үгіт-насихат құралдарын азаматтарымызға үлестіруде. Ел президенттігіне үміткер Мейрам Қажыкен Айман Шолпан музыкалық комедиясына барды. Қойылым Мұхтар Әуезовтің 1956 жылы жазылған шығармасының екінші нұсқасы негізінде сахналанған. Жас театр, ұлттық ойындар мен хореография, халық әндерін ұштастырып, спектакльдің көркемді тұтастығын сақтаған. Жұлдызбек Жұманбай режиссерлігімен сахналанған шығармаға көптен баруды жоспарлап жүрген кандидат шарын және штаб мүшелерінде ерте барды. Ол жерде алматылық театр өкілдерімен тілдесіп, мәдени ортадағы достарымен пікір алмасты. Уақыт тығыз, уақыт асығын. Осында кезде уақыт тауып келіп отырмын. Театр қайталағанда достар бар, осы жерде әріптестер бар. Біздің бастамашылық тобымыздың мүшелері бар. Қызығушылық білдіремін, жас театр деп естідім. Президенттікке кандидат Қарақат Әбден кенді өлке Қарағандыда көп балалы аналармен кездесті. Сайлауалды бағдарламасының негізгі бағыттарымен таныстырып, жиналғандар көтерген түйткілді мәселелерге құлақ тұрды. Сұрақтарына жауап беріп, ой-пікірлерімен бөлісті. Кандидат атбасын бұрған шаңырақ көпбалалы отбасыларды қолдау орталығы заңгерлік, психологиялық және әлеуметтік бағытта көмек көрсетеді. Мұнда әйелдерді жұмысқа орналастыру бойынша қолдау тетіктері де бар. Жеке кәсіп ашу үшін бизнес жоспар әзірлеуге және тұрғын үй бағдарламаларына қатысуға жәрдемдеседі. Кандидаттың облыстағы өңірлік штабы да кестеге сай жұмыс істеп жатыр. 7 аудан 6 қалада сайлау точкалары, пункттері орналасқан. Әр аудандар мен қалалардан біз еріктілерді жинап алдық. Солар арқылы осы кісінің бағдарламасын әрі қарай таратамыз. Кандидатпен біз жақсы таныстық. Пікір талас жасап, ұсынысымызды айттық. Өзінің жаңағы бағдарламасын айтып кетті, бізге сол бағдарламасын бөлісті. Президенттікке ауыл партиясынан кандидат Жигули Дайрабаев өңірлік үгіт-насихатын Жамбыл облысынан бастап туған ауылы Каменкаға барды. Қарақыстағы ауылдық округінің тұрғындарымен және бала күнгі достарымен кездесті. Сен біздің ауылдан шықтың акциясы кезінде шаруалар көкейдегі сауалдарына жауап болды. Бұдан кейін Жигули Дайрабаев өзі қойған мектепке Шопанның көмекшісі болып еңбек жолын бастаған ауылға да барды. Ең басты нәрсе сайлау бұл өте үлкен жауапты саяси науқан, президент сайлауы. Ол жауапкершілікті мен қазақтың патриоты ретінде өте жақсы сезінемін. Президентке кандидат Нұрлан Әуесбаевтың үгіт-насихат жұмыстары қыза түсті. Оппозициялық партия өкілі бүгін Ақмола облысы Қосшы қаласының тұрғындарымен кездесіп, ақсақалдардың батасын алды. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы республикалық қоғамдық бірлестігіне президентке кандидат Нұрлан Әуесбаев жиында сайлауалды тұғырнамасының негізгі бағыттарымен таныстырудан бастады. Әр бөліміне жеке-жеке тоқталды. Одан соң қосшылықтар тарапынан кандидатқа бірқатар сұрақ жолданды. Тұрғындар өздерінің толғандырған мәселесіне де тоқталды. Кездесу аяқталған соң ақсақалдар кандидатқа өз батасын берді. Біршама халық жиналды. Бүгін демалыс күніне қарамастан халық келіп отыр. Осы
мәселені кандидатпен танысу үшін бағдарлама қандай программалар болу керектігін айтып кетті және де бұл ұтымды кездесу болды, жақсы кездесу болды. Нұрлан Әуесбаев жиын біткесін тұрғындармен жеке қабылдау өткізді. Олардың талап арыздарын мұқият тыңдап қағазға түртіп алды. Сондай-ақ партияның өңірлердегі штабтарда кандидаттың үгіт-насихатын жүргізуге атсалып жатыр. Жоспар бойынша Әуесбаев ертең Ақтөбе облысының тұрғындарымен және еңбек ұжымдарымен кездеседі. Қазақстан Республикасының президентіне кандидат Салтанат Тұрсынбекова еліміздің қорғаушыларымен және де үкіметтік емес ұйым мүшелерімен кездесті. Отырыс барысында үміткер өзінің сайлауалды бағдарламасын таныстырып, бірқатар ұсыныстарды тыңдады. Жиынға 10-нан аса адам қатысты. Бұл сайлауалды агитацияның аясындағы бір жұмыстың ретімен келе жатқан бір жұмыс. Бұл жерде біріншіден мен өзімнің бағдарламамдағы негізгі көздеп отырған бағыттарды біздің жаңа келген өкілдерге толығымен ашып бердім. Риши Сунак Ұлыбританияның жаңа премьер-министрі болып сайланады. Оның жаңа лауазымы жақын арада ресми түрде жарияланады. Осылайша 42 жастағы этникалық үндіс қауымдықтар палатасының жетекшісі кандидатурасын алып тастағаннан кейін жалғыз үміткер болып қалған. Оған дейін саясаткер Ұлыбританияның қаржы министрі қызметін атқарған. Айта кетейік, Біріккен Корольдіктің бұрынғы премьер-министрі Лиз Трасс қазанның 20-сы күні отставкаға кетті. Ол бұл қызметте 45 күн ғана болған. Оның кетуіне елді бас қару кезіндегі сәтсіз шешімдері себеп. Ал бұрынғы премьер-министр Борис Джонсон премьер-министр лауазымына өз ұсынудан бас тартты. Францияда экобелсенділер электр энергиясын үнемдеуге кіріскен. Олар түнде дүкендердің жарықтандыру жүйесі мен жарнамалық қалқандарын өшіріп тастап жатыр. Мұны сауда орнының иесімен ақылдаспай істейді. Айта кеткен жөн, қазір Еуропада газ тапшылығына байланысты электр энергиясын үнемдеудің қатаң шаралары қолға алынған. Мәселен, кейбір елде үйдің ішіндегі жылыту жүйелеріндегі температураны көрсетілген межеден асыруға болмайды. Енді бірінде кондиционер қосулы тұрған дүкендердің есігін ашық кеткені үшін айыппұл қарастырылған. Бұған дейін Франция билігі тұрғындарды электр энергиясын ақылымен пайдалануға шақырған. Алайда экобелсенділердің айтуынша, кәсіпкерлердің оған құлақ асып жатқаны шамалы. Мексикада алапат Рослин тайфунынан кейін жөндеу қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Пуэрто-Вальярта қаласының тұрғындары дауылдан кейін енді ес жинады. Құтқару қызметінің жұмысшылары зардап шеккен өңірлерде қираған шатырларды жөндеп, сынған ағаштардан көшелерді тазартып жатыр. Осы жексенбіде алапат тайфуннан елде 3 адам қаза тапқан, екпіні желдің жылдамдығы кей өңірлерде сағатына 110 шақырымға дейін жеткен. Синоптиктердің болжамынша тайфун енді Мексиканың батыс және орталық аймақтарына соққы беруі мүмкін. Бірнеше аптадан бері толассыз жауыннан жапа шеккен Австралияның шығысында қайта су тасқынының қаупі күшейді. Демалыс күндеріндегі жаңбырдан соң аймақтар өзендер арнасын аса бастаған. Ауа райын болжаушылар болса, жауын шашын апта соңында да жалғасатынын айтып отыр. Жалпы жаңбырмен қатар кей аудандарда қатты жел соғады деген де болжам бар. Елден бір арақ бар, отандық кітапханашылар биыл алғаш рет кәсіби мерекен атап өтті. Атаулы датаға орай Астананың орталық концерт залында салтанатты жиын ұйымдастырылып, кітап жанашырлардың мәртебесі көтерілді. Шараға республиканың әр өңірінен өкілдер шақырылған. Еңбегімен дараланып, ерекше көзге түскендер мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаевтың қолына марапат алды. Айта кету керек, елде 11 000-дай кітапхана бар. Біздер үшін бұл өте үлкен мереке. Өйткені кітапханашы күні бірінші рет тағайындалып отыр. Осындай мерекені жасағанына бірде алғыс. Кітапхана деген ол бұрынғы біз айтқан сияқты қоғамдағы, ордадағы ең білікті, ең ақпаратты жеткізетін орын. Кітапты сүйу керек, кітапты көтеру керек, кітап оқуды әрі қарай дамыту керек.
Астанада офицерлер балы өтті. Ерекше шара Ұлттық қорғаныс университетінде Республика күніне орай ұйымдастырылды. Бұл ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан дәстүр әскерилер арасында бекзаттықтың, ханымдарға деген көзқарастың, сүйіспеншілік пен адалдықтың символы болып саналады. Мұнда әскери қызметшілер жаңа қырынан көрінеді. Шара кезінде президенттік оркестр әншілері де өнер көрсетті. Бал қорытындысы бойынша әскери гуманитарлық ғылымдар факультетінің мүшелері үздік деп атанды. Ал жекелеген жұптар көркемдік, бірегейлік, грация аталымдары бойынша марапатталды. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Ұлттық мереке құтты болсын.